Саламатсыздар ма құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асетов Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабақта математика пәнінен 5-ші сыныптың 1-ші бөлімінің нөмірі 14-ші есебін талдайтын боламыз. Оқулық авторы Әбілқасымова және тағы басқалары. Сонымен 14-ші есеп. 1-ші пункт. А, С және Д нүктелерінің координаталарын табыңдар. 4-ші сурет. Шешуі. Көршілес 2 нүктенің арақашықтығы бірге олай болса, бізде көршілес 2 нүктенің арасы арақашықтығы бірге тең деген сөз. Мына нүктенің координатасы бірге тең, келесі нүктенің координатасы 2-ге тең, келесі нүктенің координатасы 3-ке тең, келесі нүкте, яғни А-ның координатасы 4-ке тең. Одан кейін 5, 6, 7, 8 мына жерде 9, мына жерде 10. Олай болса, А нүктесінің координатасы 4-ке тең. Оны былай жазамыз, А жақшаның ішінде, оң жағында 4 тұрады. С-ның координатасы 9-ға тең. Ал Д нүктесінің координатасы 10-ға тең. Сонымен біз бірінші пунктті талдадық. Екінші пункт. E, F, L, M және N нүктелерінің координаталарын табыңдар. 5-ші сурет. Бұнда қарайық. Көршілес 2 нүктенің ара қашықтығы бізде 10-ға тең болып тұр. Яғни бізде көршілес 2 нүктенің ара қашықтығы 10-ға тең. Олай болса, бізде E нүктесінің координатасы 10-ға тең болып тұр. Қазып қояйық қасына. Келесі нүкте 20, одан кейін 30, одан кейін 40. Одан кейін 50. Олай болса, F нүктесінің координатасы 50-ге тең, F-тің жанына жақшаның ішіне 50 деп жазып қоямыз. Одан кейін 60, одан кейін 70. Яғни әр жолы 10 бірлік қосып отырамыз. Яғни N-нің координатасы 70-ге тең. N қасына 70 деп жазып қояйық. Келесі 80, одан кейін 90, одан кейін 100, одан кейін 110. Яғни M нүктесінің координатасы 110-ға тең, қасына жазып қоямыз. M-нен кейінгі нүкте координатасы 120, одан кейін 130, одан кейін 140. Олай болса, L нүктесінің координатасы 140-қа тең. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда 5-ші сыныптың 1-ші бөлімінің нөмірі 14-ші есебін толығымен талдадық. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.